Конституция мерекесіне орай Талдықорғандағы 21-751 әскери бөлімде ашық есік күні өтті. Қонақтар әскерлер дайырлаған концертті тамашылап, әуе техникасымен түрлі қару-жарақтарды көрді. Қазір бұл бөлімде Су-27 және МиГ-27 әскери ұшақтарымен соңғы үлгідегі тікұшақтар бар. Таяуда Қытайдағы бейбіт миссия 2014 жаттығуына қазақ елінен 370-ге жуық әскери қызметкер және 100-ден техникамен 5 ұшақ барды. Осы оту оқу жаттығында 4 эпизод көрсетілді Қазақстанның ұшқыштары атында да. Бірінші бұл барлау жұмысы, екіншісі жаңағы нысанларға нақты оқ тигізу, үшіншісі соғыс, жаңағы қала ішіндегі соғыс тактикасын көрсету, төртіншісі шабуылдық және объектілерді жою жаттығуларын көрсетті.